Ақтөбе тұрғыны 2 жылдан бері өзінің тірі екенін дәлелдей алмай жүр. Бота Қартпаева учаскелік полицейдің қателігінен қайтыс болғандардың тізіміне еніп кеткен. Енді ол емдеу мекемелеріне қарала алмайды. Соның кесірінен жұмысқа да орналаса алмаған. 38 жастағы келіншектің жеке куәлігі де басқа құжаттары да түгел. Алайда қазір қайтыс болған адамдардың тізімінде. Айтуынша 2 жыл бұрын Темір ауданында болған жол апаты кезінде қаза тапқан әйелдің орнына бұның жеке мәліметтері тіркеліп кеткен. Uçaskoylardan hatesi danneyin tolturganda men danneyim toltır jibirgen. Menin familiyam, men familiyas adam qaytıs bolgan kezde men danneyim tirke jibirip. Sumusqa tura almayım eşqanday jerge. Balnisa medasım otur eşqanday öte almayım. Balnisağa barsam qaramay ölgendердің qatarında tursın dep. Ботаның 6 баласы бар. 2022 жылдың басында мемлекеттен берілетін жәрдемақы да уақытша тоқтап қалыпты. Дегенмен оны кейін қалпына келтірді. Ал медицина мекемелеріне әлі күнге дейін тіркеле алмай жүр. Қарғалы қалалық ауруханасының мамандары да оған көмек қолын созбақшы болыпты. Денсаулық сақтау басқармасына министрлікке бірнеше мәрте хат жазған. Алайда әзірге нәтиже жоқ. Электрондық денсаулық сақтауды дамыту департаментінің келген жауабы бойынша министрлік Қартпаеваның туыстарына, яғни жолдасына айтқан болатынбыз жеке қайтыс болу фактісін алып тастау үшін әділет органдарына жүгінуге немесе мәселені сот шешімімен шешуді сұрадық. Алайда Бота Қартпаева басқаның қателігі үшін мен неліктен қорғаушы жалдап қаржы мен уақытымды жоғалтуым керек дейді. Облыстық полиция департаментінің өкілдері барлық инстанцияларға нақты сауалнамалық деректер жіберілгенін хабарлады. Көпбалалы ананың жеке деректеріне өзгеріс енгізу үшін Денсаулық сақтау министрлігіне қайтадан хат жолданған. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.